Құрметті ата-аналар және 6 сынып оқушылары! Шымкент қаласы, нөмірі 90 дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп гимназиясы 2026-2027 оқу жылына конкурстық негізде шәкірттер қабылдайды. Конкурсқа 6 сынып оқушылары өтінім тапсыра алады. Құжаттарды онлайн тіркеу және қабылдау 2026 жылы 1 ақпан мен 15 сәуір аралығында қабылдау дарын kz сілтемесі бойынша өтеді. Ол үшін баланың ата-анасынан немесе өзге де заңды өкілдерінен өтініш, ЖСН, көрсетілген үміткерлердің туу туралы куәлігінің көшірмесі, үміткердің электрондық адресін көрсете отырып, үміткердің оқу орнынан ұйымның мөрімен расталған фотосуреттері бар анықтамасы, үміткердің 3-4 көлеміндегі екі дана фотосуреті қажет. Жетінші сынып үміткерлеріне келесі пәндер бойынша 75 сұрақтан тұратын тест тапсырмалары беріледі: математика және логика 55 сұрақ, оқу сауаттылығы 10 сұрақ, Қазақстан тарихы 10 сұрақ. Тестілеуге бөлінген уақыт 120 минут. Конкурстан ең жоғары балл жинаған 75 оқушы нөмірі 90 дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп гимназиясының жетінші сыныбына қабылданады. Мектепте жоғары дәрежелі дәріс оқитын білікті ғылым кандидаттары мен доценттер, «Үздік педагог» байқауының жеңімпаздары, педагог шебер, педагог зерттеуші ұстаздар қызмет етеді. Әр жылы білім алған түлектердің 80%-дан астамы мемлекеттік грант иегері атануда. Былтырғы жылы білім ошағынан 173 түлек үлкен өмірге жол алды. Оның ішінде 8 алтын белгі, 17 үздік аттестат иегері, 135 оқушы грант иегері атанса, 8 оқушы шетелге оқуға түсті. Оқушылар сабақтан бос уақытта мектептегі кітап қоры жақсы жинақталған кітапханада уақыттарын пайдалы өткізеді. Білім ұясының дарынды да талантты шәкірттері халықаралық, республикалық, қалалық байқауларда жүлделі орындарға ие болып, биіктерден көрініп жүр. Аталған білім ошағы пәндік олимпиадалар мен ғылыми жобалар дайындауда соңғы 3 жылда көш бастап, үздік 100 олимпиадалық мектеп қатарына еніп отыр. Мектепте оқушыларды өнер мен спортқа баулитын 17 үйірме жұмыс жасайды. Сапалы білім алып, нөмірі 90 дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп гимназиясының түлегі атанғыңыз келсе, біздің мектептің шәкірті болуға асығыңыз. Өтініш білдірген ата-аналар онлайн форматта қабылдау дарын kz сілтемесі бойынша тіркеліп немесе Шымкент қаласы, Асар мөлтек ауданы, Ақкөпір көшесі, 1967 А ғимаратына келіп, өтініш бере алады. Байланыс телефондары: 8 72 52 41 82 10, 8 705 214 69 70.